Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде Шарайын ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Тізгіншімен Үмбет Әлімейме, әріптесім Жұмагүл Жолдаспаева. Әріптестерімнің бүгінге дайындаған материалдарын назарларыңызға ұсынуға әзірмін. Қашаған операторының серверлеріне жасалған кибер шабуылдың алдын алу жұмыстары жасалып жатыр. Энкок компаниясының вирусқа қарсы жүйесі жаңартылғанымен, ол шабуылдың алдын ала алған жоқ. Өйткені бұл жаһандық вирус, сол себепті іске қосылған бағдарламаның нақты осы вирус түріне қарсы бағытталғанын дәлелдеу мүмкін болмай отыр. Өткен аптада Атырау облысы Каспий теңізіндегі қашаған кен орнын игерумен айналысатын Энкок компаниясының компьютерлеріне вирус тараған болатын. Вонна Край вирусы кеңседегі сервермен компьютерлердің 10-20% көлеміне тараған. Жаңа вирус әлемнің 99 мемлекетіндегі 100 мыңдаған компьютерді зақымдапты. Бұл соңғы бірнеше жылдағы ең ірі кибер шабуылдардың бірі. Хакерлер бұл вирусты өздеріне ыңғайлы етіп түрлендіріп, бір айдан кейін барлық серверлерді зақымдай бастады. Ал қашаған туралы айтатын болсақ, кибер шабуыл әдейі дәл сол кеңсеге бағытталмаған. Демек, қаскүнемдер IP мекенжайлардың барлық диапазонын қамтып, сол арқылы осал компьютерлерге вирус жұқтыра бастаған. Шет мемлекеттерді министрліктерінің серверлері зақым көрген. Ресейде мысалы, ішкі істер министрлігі Вонна Крайдан зардап шексе, Қазақстанда хакерлердің құрығына қашаған түсіп қалған. Бағдарлама ақпараттарды шифрлап, оның мағынасын ашу үшін төлем сұрайды. Вонна Край вирусы компьютерді электронды пошта арқылы зақымдайды. Ол мейлі жұмысқа тұру ұсыныстары болсын, ұтыс ойыны болсын, немесе жай ғана бөтен мекен жайдан хат келсе де. Хабарламаны оқыған тұтынушы барлық ақпараттың бұғатталып қалғандығын байқайды. Компьютердің қайта іске қосылуы үшін қаскүнемдер биткоин интернет валютасында $300 аударуды талап етеді. Төлем жасалмаса ақпараттың бәрі жоғалып кетуі мүмкін. Қылмыскерлер қазірдің өзінде $40,000 көлемінде ақша аудартқан. Бұл вирустан ең көп зардап шеккен мемлекеттер қатарында Ұлыбритания бар. Ол 40-қа жете қабыл аурухананың жұмысын тоқтатқан. Сұраншы бағдарлама науқастардың карталарын бұғаттап тастаған. Вонна Край Испаниядағы телефоника ірі байланыс операторларын зақымдаса, Германияда бұл вирустан Deutsche Bank компьютерлері зардап шеккен. Бұл хакерлер тарапынан жасалып жатқан алғашқы жаппай шабуыл емес. 5 жыл бұрында, 10 жыл бұрында осы секілді кибер шабуылдар орын алған. Міне, биыл да бұдан еш мемлекет қашып құтыла алмады. Бізде Қазақстанда кибер қалқан жобасы әлі нақты бекітілмеген. Министрлік қағаз басылықпен айналысып бітпей жатқанда, практика жүзінде өздеріңізде көріп отырсыздар, еліміз мұндай кибер шабуылдарға тойтарыс беруге дайын емес. Энкок компаниясының ақпарат қауіпсіздік жүйесі 12 мамыр күні сағат шамамен 18:00-де компанияның серверлеріне вирустық шабуылды тіркеген. Алдын алу шарасы ретінде интернет пен корпоративті поштаға қол жетімдік уақытша тоқтатылған. Кибершабуыл қашаған нысандардың жұмысына кедергі келтірмеген. Өндіріс штаттық режимде жалғасқан. Жүйелер толығымен қалпына келгенше жекелеген шектеулер енгізілген болатын. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының кезекті 6-шы съезі келер жылдың қазанында өтетін болып шешілді. Осы аптада Астанадағы түрлі дін өкілдері жиналған басқосуда жаһандық маңызды мәселелер талқыланды. Мәселен, Қазақстан парламент сенатының төрағасы Сирия мен Украинадағы жағдай алпауыт елдердің геосаяси талас тартысы әлі де өршіп тұрған көрсетті деген пікірін білдірді. Одан өзге әлемдік деңгейде әлі де болса шешілмеген маңызды мәселелердің басын шалып өтті. Аталмыш съезд діни көшбасшылардың өзара пікір алмасып, түйткілдерді бірлесе шешіп, байланыс орнатуына жол ашты. Біз барлығымыз бірге діни көшбасшылар мен саясаткерлердің өзара қарым-қатынасының әрі қарай дұрыс нығаюына бар күшімізді салып отырмыз. Өткен жылы дін лаңкестікке қарсы деген атаумен ұйымдастырылған конференцияда әртүрлі елдің депутаттары бас қосты. Біз осы жолдан таймауымыз керек. Сирия мен Украинада болған жағдайлар ізсіз кетпеді. Ауызбіршілік жоқ жерде бейбіт өмір жоқ. Ал Иран елінің және Біріккен ұлттар ұйымының өкілі Мэтью Ходс Қасым Жомарт Тоқаевтың пікірін қолдайтын болып шықты. Дінаралық мәміле әлемдегі түйткілдерді тоқтатуға сеп болмақ. Ендігі жүздесу 2018 жылдың 10-шы және 11-ші қазанына белгіленді. Отырыс Астана қаласында өтеді.
Экстремизм и терроризм. Экстремизм мен ланкестік әрекеттер бүкіл әлемді қамтады. Қоғам бір-бірінен алшақтап барады. Бүгінгі таңда террорлық жағдайлар географиялық ерекшелікке, яғни шекара таңдамайтын болды. Шығыс пен батыстың мазасы кетті. Бұл жағдай әлемдік проблемаға айналып отыр. Религиозные лидеры. Діни көшбасшылар мен әлемдік деңгейде бейбітшілік пен ауызбіршілікті сақтау үшін бар күшін салу қажет. Тек сіздердің ұдайы жұмыстарыңыздың арқасында зорлық-зомбылыққа алып келген ланкестік әрекеттердің тамырын жоюға мүмкіндік бар. Мемлекеттік секторда қызмет атқарамыз. Дәл осы мәселе бізге де таныс. Діннің қоғамдағы маңызы артқанын жіті сезіне отырып Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Республика елордасы Астана қаласында әлемдік және дәстүрлі діндер форумын өткізу бастамасын көтерген болатын. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының бірінші съезі 2003 жылы қыркүйекте Астана қаласында өтті. Оның жұмысына ислам, христиандық, иудаизм, синтоизм, индуизм және буддизмнің мейлінше беделді өкілдері қатысты. Мемлекет басшысының пайымдауынша әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары арасындағы сенім мен өзара түсіністікке негізделген диалог осы саладағы халықаралық ынтымақтастық үшін кең мүмкіндіктерге жол ашады. Жаныңды беріп, жағам сөгілгенге дейін еңбек етесің. Еңбек етесің де адал тапқаның даласың. Ал маңдай тердің табысын жол тосып тұрып ұрлап кететіндерді қайтерсің. Бүгінде алаяқ деген арам атауды еленгендер саны тым көбейіп кетті. Адамнан айла артылмаған әрине, қайтып те амал тауып арам пиғылын іске асыратындар бүгінде түрлі қулық сұмдықты жасап жүр. Мәселен, қаржылық пирамида құйған ұйымдар бар екен елімізде. Олар азмаз ақша салсаң, аз уақытта еселеп қайтарып аласың дейді сізге. Халық білет, заңды ұйым емес екен, сөйте тұра қаржы салады соған. Осы аптада бас прокуратура қаржылық пирамидалар құрғандарға қатысты 7 қылмыстық іс қозғады. Ал одан өзге жер телімін алып беремін деп жұрттан қыруар қаражат жинаған әйел ұсталды. Ол шамамен 70 адамды арба үлгеріпті. Жадыра Омыржан түгендеп шықсын. Алматылық Гүлназ Имамниязованың отбасы 8-ші наурыз мерекесін жиі еске алмауға тырысады. Өйткені оның анасы азық-түлік алуға кетіп, үйге ұзақ уақытқа дейін оралмаған. Ойда жоқта жоғалған аналарын іздеп бала-шағасы полицияға хабар беріпті. Кейін анықталғандай 6 сағат бойы Гүлназдың анасы алаяқтардың арбауына түсіп жүріпті. Өздерін қаладағы тұрмыстық техника сататын компанияның өкілдері деп таныстырғандар әжейді қомақты қаржыға алдап соққан. Қолындағы бармен қоса банкте жатқан ақшасын да сыпырып кетіпті. Я так поняла, что там действует такая схема. Менің түсінігімше олар алдын ала жұмыс істеу тәртібін мықтылап құрып алған. Көшеде жас қыз анамды лотереядан бағын сынауға шақырыпты. Ол біраз уақытқа дейін келіспеген. Біз оның камерадан көрдік. Артынша басқа келіншек келіп оған қатысуға ынтасын білдіреді. Кейін анам да оған көнген. Алаяқтар лотерея билетін суырып шығарады. Содан кейін сіз міне ұттыңыз депті. Бірақ оған кепілдік ретінде ақшасын көрсетуді сұраған. Кейін картасымен пин-кодын жазып беріпті солардың қолына. Жүзі жылы сөзім айда келіншекті талдықорғандықтар тілші ретінде жақсы танитын еді. Бірақ оның алаяқ екенін ешкім білмеді. Ол 50-ге жуық адамды сан соқтырып кеткен. Дина Сқақова Бұқараға мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлерді 5000 ақш долларына сатып алып беруді уәде еткен. Дегенмен сот алдында келіншек бұдан да шені жоғарылар жауапқа тартылуы керек деп басын ала қашып отыр. Бұл адамдарды заң жауып отыр, бізді әдейі отырғызды. Осы адамдардың артын жабу үшін. Осы аптада полицейлер тағы да бір алаяқты ұстады. 40 жастағы келіншек жер телімдерін төмен бағаға тауып беремін деп жұртты алдап жүріпті. Зардап шеккендер Назымгүл Халықованың қолына 5 миллион теңгеге жуық қаржы ұстатып үлгерген. Нәтижесінде не жер жоқ, не ақша қайтарылмаған. Күдікті дәйекті сөздер айтып сенімге тез кірген. Мошенники это очень хорошие психологи. Алаяқтар өте жақсы психолог болады. Олар адамдардың сеніміне оңай кіреді. Тәжірибеде олар жан-жақты өз ойларын қазақ және орыс тілдерінде жақсы жеткізеді. Олар жоқ жерден алдап кетуге дайын. Тіпті қайырымдылық қорлары да жұрттан ақша жинап алады. Кейін ешкімге көмек көрсетпестен қашып кетеді. Қазіргі таңда жер мен пәтер сатып алу кезінде алдайтын жағдайлар көп. Сонымен қатар Алматыда заңсыз жер саудасымен айналысқан қылмыстық топтың жолы кесілді. Күдіктілер Наурызбай ауданындағы жаңа әкімшілік аймақ маңынан 160 гектардай жерді жалған құжатпен сатып жіберіпті. Қазір соның салдарынан 60-70 адам зардап шегіп отыр деген болжам бар. Жәбірленушілер полиция қызметіне жүгінген, тергеу жүргізіліп алаяқтық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда
Алматы қаласының ішкі істер басқармасымен терге қылмыстық іс қозғалып, тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Бұл жерлер кезінде совет мемлекетінің кезінде племзавод Каменский деген солардың жерлері болған. Соны алаяқтық жолмен бір күдіктілер адамдары соны заңсыз сатып жіберген сол жерлерді. Қазіргі таңда адамдар ақталып, тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Алаяқтар тек адамдарды ғана емес, білдей компанияларды да тақырға отырғызып жүр. Мәселен, Инсейф мекемесі қаладағы бір акционерлік қоғамның тауар жеткізушісі болған. Алдын ала төлем жасалынған, бірақ құрылғыны тапсырыс беруші көре алмайтын болды. Белгілі болғандай, мемлекеттік сатып алуға заңды құжаты жоқ компания қатысқан болып шықты. Уақытында тауарлар жеткізілмегендіктен, олар сотқа арызданады, жаңа ақшаны қайтарып алу үшін. Сотта құжатта көрсетілген сол мекеменің басшысы, сол мекеменің өзін құрмаған және қатысы жоқ екенін баяндайды. Сол мекемеге қатысты 1991 жылғы азамат анықталды. Жаңа мекемеден басқа екі мекеме құрған ол кісі. Соңғы уақытта қаржылық пирамидалар қайта пайда бола бастады. Квестра холдинг компаниясы мәжіліс депутаты Бекболат Тілеуханның күдігін тудырды. Кейін бас прокуратура қаржылық пирамиданы ұйымдастыруға байланысты 7 қылмыстық іс қозғады. Оның 5-еуі сотқа жолданды. Қазір бір қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Ұлттық банктің мәліметінше Квестра холдинг компаниясының қаржылық ұйым ретінде рұқсат қағаздары жоқ. Қаржылық ұйым ретінде және де депозиттік жұмыстар атқаруға, шоттар ашуға деген сияқты жұмыстарға ешқандай рұқсаты жоқ екендігі анықталып отыр. Құрметті азаматтар, осындай қаржылық пирамидаларға сенбеңіздер, себебі ешқандай қаржылық ұйым 330%-ға дейінгі табыс көлемінде сіздерге табыс береміз деген сөздерге жалған шақыртуларына сенбей алданып қалмаңыздар. Бұл не деген батпан құйрық айдалада жатқан құйрық демекші. Бұқара оңай олжа арзан дүние болмайтынын түсінген абзал. Жадыра Омаржан, Салтанат Шорай, Рашид Шүкірәлиев, Шарайна. Осы аптада үкімет отырысында мүмкіндігі шектеулі жандар мәселесі көтерілді. Мүгедек жандардың өмір сүру сапасын жақсарту, құқықтарын қорғау бағытында әлі де атқарылмаған шаруа шаш етектен. Себебі құрылыс нысанын жобалау барысында да кем-кетікке жиі жол беріледі. Мәжілістің экс-депутаты, инвестиция және даму министрінің кеңесшісі Тәңірберген Бердоңғаров мүгедектер арбасына отырып, Астанадағы нысандар мен жүргіншілер жолағын кезіп, мүмкіндігі шектеулі жандарға қаншалықты жағдай жасалғанын тексеріп шықты. Біз сол эксперимент туралы толық мағлұмат алу үшін Тәңірберген Маратұлынан сұрап білмекпіз. Ол қазір Вашингтонда. Тәңірберген Маратұлы, қайырлы кеш. Кем бағалдар арбасында қанша жер жүріп өттіңіз, қандай кедергілерге тап болдыңыз, асын айтып берсеңіз. Түсіндім сізді. Жалпы айтайын дегенім, бұл бейне пандус төңірегіндегі барлық мәселенің шешімі деп айталмаймын. Алайда бұл тауды құруға ықпалдасатын тас деп айтуға болады. Менің жоспарым бойынша Хан Шатырдан Серік Сәпиевке дейінгі жол 1 сағат алады деп ойлаған. Парламент ғимаратына дейін 3 сағат уақыт кетті. Сенесіздер ме, 3 сағат? Бұл Астанадағы ең жаман жол емес, оның жағалауындағы жол мүлдем сын көтермейді. Инфрақұрылым мақсап тұр. Пандустар жоқ. Сынақты Хан Шатырдан бастауымыз кездейсоқ емес. Себебі ол жерде қолайлы пандустар орнатылған. Ал көргеніміз мүлде басқа. Бюджет қаржысына пандустар орнатылған, бірақ көбі жұмыс істемейді және талапқа сай емес. Бұдан бөлек, сол жасыл бульварда қатынау үшін көп жағдайда съездер жоқ. Мен өз блогымда жаңа ғимараттар қабылдағанда неліктен пандустардың сапасы тексерілмейтінін жариялап отыруда жоспарлаудамын. Ескі нысандар арада қанша жыл өтсе де, неліктен осы күнге дейін пандус салмағанын өз парақшамда айтып отыратын боламын. Сіз қазір Америка құрама штатындасыз. Астана мен ол жақтың жасаған жағдайын салыстырып үлгерген шығарсыз осы жағдайдан кейін.
Мен дәл қазір... Сейчас мы разворачиваем камеру. Я сейчас нахожусь конкретно в здании Капитолия. Капитолиядағы ғимараттардың біріндем. Ақштың конгресс кітапханасында. Бұл жерден Вашингтон жақсы көрінет. Қаланың барлық көшесінде, орталық бөлігінде жүргіншілер жолы бар. Жол жиегі де мүмкіндік шектеулі азаматтарға ыңғайлы етіп жасалған. Қала әлеуметтік жағдайға баса мән берген. Тағы бір айта кетерлігі, жергілікті уақыт бойынша таңғы 4-те конгрестен Абхарам Линкольн мемориалына дейін жүріп өттім. Поверьте моему слову, ни одного перекрестка не встретил, где не было бы вот таких подъемов. Көтерілгіш құрылғысы жоқ, бірде-бір қиылыс көрген жоқпын. Барлығы да қолайлы салынған, жүргіншілер жолда жолмен түйістірілген. То есть ты когда перемещаешься на велосипеде, этот велосипед вообще абсолютно не чувствует. Велосипедпен жүріп өтетін болсаң, оны мүлде сезбейсің. Одан бөлек көшеде арбамен зағип жандарды көп кездестірдім. Оларға инфрақұрылым тиісті деңгейде жасалған. Менің ойымша, біздің елімізде де осы құрылыс нормасын енгізіп, жауапты органдар барлық жол құрылысы жұмыстарын, всех застройщиков по приему здания. Яғни мердігер компания нысанды тапсырғанда жіті тексеріп отыратын болса, барлығы дұрыс болады. Өйткені бордюрды төмендеу салу, қосымша шығын қажет етпейді, ол төмен салынса тіпті шығын азаяды деп есептеймін. Тәңірберген Маратұлы, байланысқа шыққаныңызға рахмет. Құрметті көрермен, студиядымен байланысқа шыққан мәжілістің экс-депутаты Тәңірберген Маратұлы болатын, ал біз хабарымызды өзге жаңалықтармен жалғастырсақ. Алматыда The Spirit of Tengri фестивалі басталды. Осымен екінші күн қатарынан жалғасып жатқан шараға әлемнің түкпір-түкпірінен келген өнерпаздар жиналыпты. Олардың арасында Башқұртстан, Франция, АҚШ, Литва елінен келген музыканттар да бар. Биыл фестиваль ұйымдастырушылары әндердің дыбысталуын күшейткен, сол себепті музыканың дауысы бұрынғыдан да қатты естіледі. Сондай-ақ сахнаның қасында қолөнершілердің жәрмеңкесі ашылды. Онда қонақтар қолдан жасалған заттар мен музыкалық аспаптарды және киім-кешектерді сатып алады. Айта кетейік, қазіргі заманғы этникалық музыканың Қазақстандағы тұңғыш халықаралық фестивалі The Spirit of Tengri 2013 жылдың 8-ші маусымында бірінші рет өткізілген болатын. Әріптесім Әнуарбек Жәлел баяндайды. The Spirit of Tengri 20-21 мамыр күндері Алматыдағы Республика сарайының алаңында этникалық музыканың керемет кеші өтуде. Биылғы жылы 13 өнер ұжымы өз өнерін көрсетуде. Әсіресе атап өту керек, Жапония, Африка, АҚШ, Башқұртастан, Бурятия, Тува және ішкі Монголиядан келген өнер ұжымдары кереметтей концертін көрсетіп, қарақұрым жиналған халыққа өз өнерлерін паш етуде. Я думаю, что Казахстан должен генерить какие-то культурные проекты. Вот Spirit of Tengri мы позиционируем именно так. Именно с этой точки зрения и возникла идея самого фестиваля, чтобы небо Казахстана, как наследника великой кочевой культуры, было такой домашней площадкой для огромного пласта фолк-музыки. Күні кеше қала әкімі Бауыржан Байбек те келіп, өз құттықтау сөзін айтып кеткен болатын, соған құлақ салсақ. Осы жылдар ішінде Алматы төрінде түрлі елдің танымал музыканттары өнер көрсетті. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласында жаңғырған қоғамның өзінің тамыры, тарихының тереңінен бастау алатын рухани коды болады. Сол ұлттық кодты сақтай білу шарт. Егер жаңғыру елдің ұлттық рухани тамырын нәр алмаса, ол адасуға бастайды деп атап өткен еді. The Spirit of Tengri мерекелік этномузыканың концерті осымен
бесінші рет ұйымдастырылып отыр. 2012 жылы бастау алған керемет шара мультимәдени жоба деп атаса болады. Оның мақсаты Қазақстан жерінде заманауи этникалық музыка өнер өкілдерінің басын қосып, ұлы дала және бүкіл әлем халықтарының бай мұрасын таныстыру. Негізі өткен 4 жылда фестиваль сахнасында әлемнің 40 елі және аймағынан жиналған этно ұжымдар мен орындаушылар өнер көрсеткен болатын. Жоба басталғалы концерттерді 70 мың адамнан астам тамашалап үлгерді. Бүгінде кешеде Республика сарайының алдындағы алаң халыққа толы. Айта кетерлігі, жоба шет мемлекеттерде танымал. Жыл сайын The Spirit of Tengri жобасын қатысушылары Vomex әлемдік музыка форумында таныстырылып тұрады. Әнуарбек Жәлел, Влад Шишко, арнайы шарайна үшін. Алматының ауқымы күнеткен сайын кеңейіп, халқымен қоса жүріп тұратын қатынас көліктері де артып келеді. Қаланың бір бөлігінен екінші шетіне жету үшін жұрт таң сәріден жапа-тармаға жолға шығады. Дәл осы сценарий кешкеде орын алады. Шаһардың күре тамырлары саналатын басты жолдар мәңгі бір орында тоқтап қалғандай күйге түседі. Күнерте бар күшіңді жоғалтып, әр квартал сайын бағдаршамның жасыл түсін санап отырасың. Әйтеуір не керек, қарасорпаң шығып қарбаластың қамытынан жоқ дегенде 2 сағат тәрең шығасың. Бұл алматылықтардың күнделікті өмірі. Енді бұл мәселені оңалту үшін қала басшылығы Алматыға жапондық тәжірибені енгізбек. Осыдан 2 ай бұрын шаһар әкімі Бауыржан Байбек күншығыс еліне қызмет сапарымен барған болатын. Токио мерімен кездесіп, екі жақ ортақ жобалар жөнінде келіссөздер жүргізгенді. Сондағы талқыланған сұрақтардың бірі жол механизмін арналған. Жапониядағы жол трафигін реттеп отыратын қандай жүйе және бұл механизм елімізге қалай енгізілетінін Назген Байтлес айтады. Бүгінде Алматы халқы күнінің жартысын кептелісте тұруға жұмсайды. Тіпті бұл үрдіс қалыпты жағдайға айналған. Кептелісті шешудің бір жолы ретінде мамандар қоғамдық көлікке көшуді ұсынған болатын. Алайда алматылықтар темір тұлпарларын қоғамдық көлікке ауыстыруға асығар емес. Осылайша көлік бойында автокөліктер қаз қатар тізіліп, санаулы секундтарда кептеліс пайда болады. Ал мамандар мұны қалаға кіретін көліктердің көптігімен байланыстырады. Алматы қаласында ресми түрде 550 мыңнан аса автокөліктер тіркелген. Сонымен қатар арнайы талдау көрсеткенде, қаланың төңірегіне күнделікті 300 мыңнан аса басқа өңірлерден келген автокөліктер кіріп жатады. Сондықтан да миллионға жуық автокөлігі бар қалада жолдағы ахуалды тұрақтандырып, полицияның бірден бір мақсаты болып табылады. Көлік иелерінің қара жолға сыйыспай қалуы, менмендеп алға ұмтылуы немесе жол ережесін қатаң сақтамауы жол көлік оқиғаларының жиі орын алуына сеп болады. Әсіресе жүргізушілердің алтын уақытын бағдаршамдар мен жүргіншілер жолаға алатын көрінеді. Ал Жапонияда керісінше бағдаршамдар кептелістің алдын алуда үлкен рөл атқарады екен. Әрбір көше қиылыстарында ақылы бағдаршамдардың детекторлары орналасқан. Олар арнайы сәулелері арқылы жолдағы қозғалыс көлемін тіркеп отырады. Соған қарап бағдаршамның жұмысы реттеледі. Мысалы, белгілі бір көшеде қозғалыс қарқыны жоғары болса, бағдаршам көліктерді көбірек өткізеді. Бұдан бөлек жедел жәрдемге, өрт көлігіне, автобус жолақтарына арналған бағдаршамдар бар. Күншығыс елінде білім алып келген Әсем Жылқыбаева ондағы жол тәртібінің жай-жапсарымен бөліскен болатын. Токиода 2 жылдай тұрған ол Жапонияның көлік жүйесін жіті зерттеген көрінеді. Общественный транспорт в Японии очень развит. Жапонияның қоғамдық көлік жүйесі өте жақсы дамыған. Сондықтан ондағы тұрғындардың басым бөлігі жеке тұлпарларымен жүргенше, қоғамдық көліктерді пайдаланғанды жөн көреді. Жапон елінде Токиода оқып жүргенімде мен олардың метросы бір минутқа кешікпей дәл әрі жүйелі жүретініне қатты таң қалдым. Жапония демекші, қазір әлемдегі көлік қозғалысы механизмін тиімді іске асырған дәл осы ел болып тұр. 15 миллион халқы бар Токио қаласы аса мұқият ойластырылған көлік жүйесінің бақылауында. Тіпті мұнда бірнеше қабатты жолайрықтар да көздің жауын алады. Ең жоғары хайвей деп аталатын жолдарда жоғары жылдамдықпен жүйткуге болады. Тек ақысын төлесеңіз болғаны. Ал төменгі жолдар тегін жүремін деушілерге арналған. Алматы қаласы да Жапон елі сияқты
кептеспен күресуге білек сыбана кірісіп отыр. Мамандардың сөзінше қазір күншығыс елінен соңғы үлгідегі тәжірибені жан-жақты зерттеп жатқан көрінеді. Жаңа әдістер кезең-кезеңмен енгізілетін болады. Транспортный модель деген модельдері бар, компьютерлік, былайша айтқанда компьютерлік сондай бір бағдарлама. Соған жәндегі нені қай көшеде жолақ кіргізетін болса, сол көшені кіргізіп, соны жәндегі модельде моделировать етіп айландырып көреді. Оның қаншалықты жәндегі автобустардың жүруіне қанша процентке көбейтеді, қанша пайызға жолаушылар көбейеді деген сияқты. Арнайы жолақ деген автобустардың жүруін 15-20 пайызға көбейтеді. Сосын жүргіншілердің уақытысын 30 пайызға шейін үнемдейді. Ал қаланың бір орында тұрып қалмау үшін жолайрықтардың алар үлесі ерекше. Қазірдің өзінде қалада 30-ға жуық айналмалы жол бар. Биыл тағы үшеуін салу жоспарланып жатқан көрінеді. Жақын арада ақылы тұрақтар мен жүргіншілер жолдары да көбейеді. Сондай-ақ мамандар қоғамдық көлікке арналған арнайы жолақты ұзартуды көздеп отыр. Бүгінгі таңда бізде Райымбек көшесінде, Төле би көшесінде, Абай көшесінде, сосын Желтоқсан көшесінде, Наурызбай көшесінде, сосын солтүстік айналма жол көшесінде ұзын сонары, ұзын несі 86 шақырымға қазір жасалған. Оның ішінде былтырғы жылы 57 шақырымға жасадық 16 жылы. Енді биылда тағы да ол жұмыстарды біз жалғастырамыз. Біздің жоспарымызда сол арнай жолақтарды 200 шақырымға шейін қалада жеткізуге жоспарымыз бар. Ол 2020 жылға дейін. Ал шаһарда тұрғындардың автобустарға отыруын Қуаныш Тастанбекова қолдайтын көрінеді. Қандасымыз қазір Жапонияның Цукуба қаласында тұрып жатыр. Сонда салыстырмалы педагогикадан сабақ береді. Біз Қуанышпен Skype арқылы байланысқа шығып, Жапон халқының кептелісті қалай еңсеретінін сұрап көрген едік. Егер біз Алматының көше жиектерінде тұрған көліктерді алып тастап, қоғамдық көлікпен велосипед жолдарын ашуға көмектесер едік. Осылайша жолда сағаттар бойы шақырымға созылған кептелісті жоюға болады. Менің ойымша көше бойына тұрақтаған көліктерден бастау керек сияқты. Еңсесі биік, тамырын тереңге жайған әлемнің ірі қалаларда кептеліспен түрліше күресіп келеді. Мәселен, Пекинде бір күн тақ нөмірлі, екінші жұп нөмірлі көліктер алмасып жүрсе, Лондонда қала орталығының басым бөлігін ақылы аймақ еткен. Ал Нью-Йоркте 250-ден аса вело жолдар мен автобус жолақтары артқан. Наскен Байтлес, Қанат Кегізбаев, Дидар Исаев, Шарайна. Жыл аяғы оқушылар мектеп бітіруші түлектер үшін құтты бір тағдырдың шешілер тұсындай көрінеді. Біреулер ұйқы күлкі көрмей күндіз түні тесті жатта білек, ал біреулер апам бауырсақ пістірді деп санап шығам дейді. Сонда 10 жыл бой бекерақ оқыған ба деп қаласың кейде, ақыры 11-ші сыныпта дайындаламын ғой дейтіндерді айтам. Жылдағы жыр түбегейлі өзгере қойған жоқ әлі, бірақ ұдайы түрлі бағдарламалар енгізіп, Естелатын білім министерлігі биыл мектеп бітірушілер үшін жаңа талаптарын қосқан екен. Білім министерлігінің шешімімен сынақтан өту тәртібі екі кезеңге бөлінген. Түлектер енді жоғарғы оқу орнына түсіп, студент атану үшін ең алдымен оқу ордасында емтихан тапсырады. Тек содан кейін ғана тестіге жолдама алады. Бұл алтын белгі иелерінде айналып өтпеді. Бұрынғыдай жеңілдігі жоқ. Шынымен білімің жетіп білгенің көп болса, екі мәрте дәлелдеуге тура келеді. Мұғалімдер бұл әдісті қолдап отыр. Айтуларынша мектепте алған білім өмірлік азық дейтін. Екіншіден жастар кітап оқымайды. Есесіне әлеуметтік желіні жан сүйеді. 13 жыл бойы шығарма жазудан қол үздік дейді. Сондықтан оқу ордасындағы сынақтар білім қорының көрсеткіші болмақ. Мұнда ұстаздың да үлесі жатыр. Астаналық тілшіміз білім саласындағы осы өзгерістерді зерттеп көрген болатын. Білім министрлігі енгізген жаңашылдық тек оқушылар үшін ғана емес, сонымен қатар мұғалімдер үшін де ерекше өзгеріс болып отыр. Ұзақ жылдар бойы тестке бейімделген түлектер енді алдағы уақытта мектеп қабырғасында емтихан тапсыратын болады. Ал алтын белгі иелері өзін қайтадан дәлелдемек. Алтын белгі үміткері Фариза үшін бұл жаңалық болғанмен таңсық дүние емес. Керісінше күні бүгінге дейін алған білімді зерделеу, сынақтан өту деп қабылдайды. Тек тестке үңіліп дайын сұрақтарды жаттағаннан көрі тікелей сұрақ жауап болмаса шығармашылық емтихандар тапсырған дұрыс деген пікірде. Десе де осы уақытқа дейін қалыптасқан тестілеу жүйесінде ұмытпапты. Күн түн демей дайындық үстінде екен.
негізінен бұл жаңа формат, қиын емес деп ойлаймын, себебі біз барлық сферада жақсы дайындаламыз, тек қана бір бағытта ғана емес, бірнеше бағытта жұмыс істейміз, біздің логикамызды, сауаттылығымызды ашады. Ол, яғни, екінші, яғни, ұбыты кезеңі. Бірінші кезеңде біз эссе жазып үйрендік. Осы алгебра және анализ бастамаларында күрделі есептерді шығарып, өз білімімізді әрі қарай жетілдірдік. Мектеп қабырғасында емтихан тапсыруды ұстаздар да қолдап отыр. Ұзақ жылдардан бері балалар ой жүріктігімен қарапайым қарым-қатынастан қол үзе бастаған. Тарихтың болмаса өзге де ақпардың байыбына жетпей, үстіртін мағлұматпен тез сытылуға тырысады. Бұл өз тарапынан мұғалімнің еңбегін жоққа шығарумен теңдей, дейді ұстаздар. Әлбетте ғаламтор мен түрлі әлеуметтік желілердің әсері де жоқ емес. 13 жылдың төңірегі болыпты, біз осы шығармадан алыстап кеткеніміз. Енді мынау енді ессе мен шығармадың әрине арасында айырмашылық бар, бірақ дегенмен де жаңағы оқушыларға үлкен бір алдарына бір ізденімпаздық әкеледі деп өзім ойлаймын. Енді ғаламтордың бүгінгі таңда пайдасы да бар, зияны да болып тұр. Енді оқушылардың көбі мынау оңайға қарай жүгінген заман болып тұр ғой. Ал тестке келер болсақ, биыл Астана қаласы бойынша 4000-нан астам оқушы мектеп бітіреді. Оның 4526-сы ұлттық бірыңғай тестке қатысуға өтініш білдіріпті. 233 бала алтын белгіге үміткер екен. 2014 пен 2016 жылдар аралығындағы 49-ға жуық халықаралық олимпиадалар мен ғылыми жобалардың жеңімпаздары тесттен босатылған. Білім жүйесінде енген жаңа формат бойынша түлектер бас пәндерден емтихан тапсырулары тиіс. Демек, оның ішіне ауызша және жазбаша пәндер кіріп отыр. Бұл тұста білім министрлігі эссеге жіті көңіл бөліпті. Сынақтан өтетін әрбір бала енді белгіленген тақырып бойынша эссе жазады. Ал тестілеуге еш өзгеріс енбеген. Енді ұлттық бірыңғай тестілеу биыл ешқандай өзгеріс жоқ, айтарлықтай. Жылдағыда енді Астана қаласы бойынша бізде үш өткізу пункттер бар. Жаңағы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агро университеті техникалық, және Қазақ экономика, қаржы және сауда университеті. Осы үш университеттің қабырғасын өткізіледі. Ұлттық бірыңғай тестілеу 20 маусымнан 2 шілдеге дейін өткізу жоспарлануда. Статистикаға сенсек, 13 жылдан бері ұлттық бірыңғай тестке 1,5 миллионнан астам бала қатысқан. Дегенменде бұл сынақтан өтуге тиісті 100%-ның тек 70% ғана көрінеді. Ал қалған 30% оқушы тысқар қалып қояды. Себебі моральдық тұрғыда сынақтан өтуге бейімделе алмайтын көрінеді. Мұның өзі үлкен проблема, дейді ұлттық тестілеу орталығының директоры. Оның бірнеше себептері бар. Ол өздеріңіз білесіз, үлкен психологиялық түрде нагрузка болған еді. Әкімшілік нагрузка болды. Жергілікті атқарушы органдарға, мектептерге. Сондықтан биылдан бастап екіге бөлінді. Ағымдағы жылы 500 мыңнан астам оқушы онлайн тест арқылы өз білімдерін сынап көрген, олардың 400 мыңға жуығы тиісті нәтиже көрсеткен. Ал ғаламтор желісі жоқ аймақтарда білім алатын түлектер үшін тест сауалдары арнайы баспа беттерінде жарияланыпты. Демек, ол кез келген оқушыға қол жетімді. Дегенменде тестті өз пайдасына қолданғысы келетін алаяқтар саны азаймай келеді. Жыл сайын құқық қорғау органдары жіті бақылауға алғанымен айласын асыратындар саны азаймай отыр. Ол енді мошенник дейміз, алаяқтықтар. Олардың тек бір мақсаты сол заңсыз түрде балдарды алдап, солардың ақшасын алып, өтірік бір жалған тест береміз деп, сонда жалған ақпарат беру. Оның барлығы мынау фейк. Ешқандай сату, ешқандай тесттік базасын сату деген бұл жерде әңгіме жоқ. Бір қызығы, оқушыларға алдын ала тапсырған сынамалық сұрақтарда Геннадий Головкин мен продюсер Баян Мақсатқызы жайында сауалдар кездескен еді. Ал тестілеу орталығының басшысы өз тарапынан сынақ кезінде мұндай сұрақтардың енбейтінін уәде етті. Тек жай ғана тексеру мақсатымен қолданған көрінеді. Баян Мақсатқызы жайында сұрақтар болды. Оның өмірі мен шығармашылық жайында сауалдар кездесті. Қалай болса да, ең алғашқы сынақ мектеп қабырғасында өтпек. Фариза өз бетінше күнделікті 6-7 сағат бойы үздіксіз дайындалады екен. Алдына қойған мақсаты да айқын, таңдауы жоғары. Білім министрлігі басшысы тізгінін ұстасам, дейді.
жалпы министр дегеніміз, ол барлық жақтан, барлық сфераны қамту керек, себебі ол ең біріншісі білімді болу керек. Сонымен қатар осы халықтың қамын ойлау керек, оларға тек қана осы жақсы болу үшін, және елімізді дамыту үшін үлесін қосу керек. Яғни әрбір министрдің өзінің белгілі бір бағыты ұстанымы бар, сол ұстанымды ұстап, тек қана алға қарай жылжу керек деп ойлаймын. Қорыта келгенде білім министрлігінің жаңа форматы көпшіліктің көңілінен шыққан сыңайлы. Бірақ ата-аналар тарапынан білдірген қуанышты көзқарас аз. Онсызда арт-артынан енгізілген түрлі бағдарламалар оқушылардың дегбірін кетірді дейді. Білім инемен құдық қазғандай демекші, біліктілікті дәлелдейтін кез осы шығар. Ал тестке келсек, аталмыш министрлік жыл сайын қойылатын сауалдардың 5000-7000-ға жуығын жаңартып отырады екен. Назым Мәлікқызы, Айжан Отызбаев, арнайы шарайна үшін Астанадан. Бүгінге айтар осы ағайын, біз көзбен көргенімізді, көкейге түйгенімізді жеткіздік. Келесі жексенбінің эфирінде жүздескенше аман сау болыңыздар.